Өскеменде бір тәулік бұрын жоғалып кеткен Темірлан Ахметжанов аман есен табылды. Аутизммен ауыратын 12 жастағы жеткіншек түн ортасында үйінен шығып кеткен. Ата-анасы, баласы, өзі оралар деп бірден іздеу салмаған. Тек арада 10 сағат өткен соң ғана полицияға хабарласқан. Сол сәттен бастап полиция және төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жұмылдырылды. Іздеуге кинологтар, еріктілер және қала тұрғындары да қосылды. Жалпы 600-ге жуық адам Темірлан тұратын саяжай аймағын толық барлап шықты. Тоқтаусыз іздеудің нәтижесінде бала бүгін ірі өндіріс нысандары шоғырланған аумақтағы бетін қамыс басқан шұңғырлардың бірінен табылды. Оны денсаулығын тексеру үшін бірден облыстық ана мен бала орталығына жеткізді. Бала өз еркіндігімен шықпайтынын байқадым. Шұңғырдан алып шықтым баланы. Дені сау, аман есен ата-анасына тапсырдым. Соған қуаныштымын.